Өзгеде жаңалықтар. Атырауда Назарбаев зияткерлік мектебінің бір топ оқушылары қысқаметражды фильм түсіріп, көрсетілімнен жиналған қаражатты 5 жасар атыраулық Әділханның ем алуына жұмсады. Қайырымдыстың идея авторлары 11-ші сыныпта білім алып жатқан мектеп оқушылары. Балалардың өз қолымен дайындалған «Арман асуы» фильмі бір айға жуық түсіріліп, өңдеу жұмыстарынан кейін мектеп оқушыларына жол тартқан. Қысқаметражды фильм зияткерлік мектептер арасында алғаш рет Атырауда түсіріліп отыр. Өңір дәрігерлері Әділханға туа біткен гидроцефалия диагнозын қойған. Баланың қаңқа сүйектерімен ішкі ағзасы дұрыс дамымаған соң науқастың тамақтануы үшін жасанды түтікше орналастыруға тура келді, дейді Әділханның анасы Ләззат Құбашқызы. Шетелдік дәрігерлердің бақылауына алынған балаға әлі бірнеше рет күрделі ота жасау керек. Рахмет көп-көп. Алладан айтсын. Сіздердің осылай ұйымдастырып, мына Құттай Әділханның аяғына шауып кетуіне жаңағы үміт нелерін қосып жатсыздар ғой. Жаңағы рахмет. Сабақтан беске оқып, дендеріңе саулық берем. К другим новостям. Ученики Назарбаев интеллектуальной школы за месяц сняли короткометражный фильм «Арман асуы». Все вырученные средства они направили на лечение 5-летнего жителя Атырау Әділхана. Местные врачи поставили мальчику диагноз гидроцефалии. Из-за того, что у ребенка недостаточно развились скелеты и внутренние органы, сына пришлось подключать к искусственной трубке, говорит мама Әділхана Ләззат Құбашева. Ребенку, которого взяли под свой контроль зарубежные врачи, предстоит сделать еще несколько сложных операций. Рахмет көп-көп. Я хочу выразить благодарность ученикам Назарбаев интеллектуальной школы. Сейчас мой сын идет на поправку, но, несмотря на это, он все еще нуждается в профессиональной медицинской помощи. Раз в 3 месяца нам необходимо посещать клинику в Санкт-Петербурге. Врачи дают положительные прогнозы.